Ал мәжіліс спикері Ерлан Қошанов алдағы президент сайлауына қатыспайды. Жалпы болашақта да саяси додаларды төбе көрсетпеймін деп отыр. Аманат партиясы өз кандидатурасын әрине ұсынады. Енді бұл мен қатыспайтыным белгілі ғой, мен қатыспаймын. Ешбір сайлауға, биылғы сайлауға да, бұдан кейінгі сайлауға да мен ресми түрде сіздерге мәлімдейін, мен сайлауға қатыспаймын. Бірақ мен сол сайлауға қатысатын лайықты тұлғаны, лайықты кандидатты мен қолдаймын. Оны бүгін өздеріңізде сезіп тұрған шығарсыздар, ашық айтайын, ол Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаев.